ассалаумағалейкум құрметті ата аналар егер сіздердің балаларыңыз бар болса және сіздер оларды жақсы көрсеңіздер онда бүгінгі видео тек қана сіздерге арналған бүгінгі күннің сұрағы егер сіз өзіңіздің балаңызға құранды жаттатсаңыз және оны оқып үйретсеңіз не болады бірінші кезекте кім де кім жер бетінде құран оқитын болса оларға аспандағы жұлдыздар қалай жарқырап көрінген сияқты көктегі періштелерге де жердегі жаңағы құран оқитын үйлер дәл солай жарқырап көрінеді екен яғни сіздердің балаларыңызға құранды үйреткеннің арқасында деңгейлеріңіз періштелерге де әйгілі болады екінші кезекте кімде кім құранды оқып соны жаттатып баласына үйрететін болса онда оның ата анасына қиямет күні нұрдан тәж кигізіледі екен яғни сіздің жәннатқа тікелей кіргізетін билетіңіз сіздің нұрдан тәж киюіңіз ол сіздің балаңыздың құран жаттағанына байланысты болады екен ал үшінші кезекте хайрукум мәнтаәл құрана уәлкм дейді яғни сендердің ең жақсыларың құранды үйреніп оны басқаларға үйреткендерің дейді ал сіз өзіңіздің балаңыздың ең жақсылардан болғанын қалайсыз ғой сол үшін өзіңіздің балаңызға құранды жаттап оны оқу үйрететін болсаңыз онда сіздің ұлыңыз ең жақсылардың қатарынан болады сондықтан құран жаттауды оқуды міндетті түрде балаларыңызға үйретіңіздер оның балаларыңызға да сізге де пайдасы көп болады сәттілік